автомобиль жолдарының сақталуын қамтамасыз ету мәселелері қолға алынуда. Бұл жөнінде облыстық көліктік бақылау инспекциясында өткен жиында егжей-тегжейлі баяндалды. Сондай-ақ жиынға жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы мен Қазавто жол акционерлік қоғам басқармасының қызметкерлері қатысты. Облыс көлемінде біз қазір 986-да 3 шақырымды құрайтын автомобиль жолдарында түрлі деңгейдегі жөндеу жұмыстарын, яғни қайта құру, күрделі жөндеу, орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отырып, оның ішінде басқарма тікелей тапсырысшы болып табылатын 51 нысанда жұмыс жүргізілетін болады. Бұның 21-і өтпелі нысан болса, 30-ы биыл жаңадан іске асып отырған нысан. Өздеріңізге белгілі, елбасының жарлығына сәйкес облыс орталығы Түркістан қаласына ауысына байланысты қазіргі негізгі басымдық Түркістан қаласына келетін жолдарға, аудан орталықтарымен қосатын жолдарды, республикалық маңызы бар жолдарды жөндеу, қайта құру, кеңейту болып табылады. Сол бағытта облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Шардара бағытындағы, Кентау бағытындағы, Кентау арқылы Созақ ауданының орталығы Шолаққорған бағытындағы және Шаян бағытындағы жолдарға басымдық берілуде. Енді қысқаша атап өтетін болсам, біз өздеріңізге белгілі, мына Шардара, Мақтарал, Жетісай аудандарының тұрғындары барлығы Сарыағаш, Шымкент арқылы қатынайды. Қазіргі таңда бізде ол жақта облыстық маңызы бар, біздің 150-ден шақырымнан астам жолымыз бар. Сол арқылы егер келетін болса, жолдың ұзақтығы Шәуілдір арқылы 70 километрге дейін қысқарады. Сол себепті қазір бірінші кезекте бізде Шардара мен Арыс арасындағы облыстық маңызы бар 106 шақырым биыл қаржысы қаралды. Соны жөндеу жұмыстары қазір мемлекет сатып алу конкурсы жүргізілуде, басталатын болады. Ол Шәуілдір арқылы Түркістанды қосады. Одан өзге жиын барысында қатысушылар арасынан жолда жүруге байланысты сауалдар жолданып, басшылар тарапына ұсыныстар да айтылды. Қай уақыттарда жүруге болады? Ол бірінші сұрағымды. Сосын шектеуге қарамағанбыз. Сосын сол регабаритті және ауыр салмақты жүктерді сапарға жеңіс жасайтын көлік қандай нелерді қажеттігін? Екінші сұрағыңыз қай жағдайда сопровождение керек? Бұл бізде 206 бұйрықпен бекітілген параметрлер. Қандай жағдайда бізде ауыр көлік немесе габаритін асқан автокөліктерді сопровождение жасау, то есть жергілікті полиция қызметкерлерімен, ол келесі жағдайларда жасалады. Егер ірі габаритті автокөлік құралының ені ширина 3,5 метрден асатын болса, біріншіден, екіншіден оның ұзындығы 24 метрден асатын болса, және ірі габаритті автокөлік құралының биіктігі 4,5 метрден биік болатын болса, осындай жағдайларда сопровождение қажет болады. Егер де ауыр жүк көліктері белгіленген жүк нормасынан артық жүк тасымалдағысы келсе, ол арнайы рұқсат қағаз алуы қажет. Анықтамалық қағаздың өзі белгіленген бір мерзімге беріледі. Бүгінгі пресс-конференция Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің бекіткен кесесіне сәйкес Қазавтожол ұлттық компаниясының Түркістан облысы бойынша филиалы және жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының және көліктік бақылау инспекциясының қатысуымен өткізілді. Бүгінгі өткізілген пресс-конференцияның негізгі мақсаты республикалық жолдардың және жергілікті жолдардың сақталуын қамтамасыз ету бойынша атқарылып жатқан шаралар және олардың тиімділігін арттыруға бағытталған. Атап айтқанда, көліктік бақылау инспекциясы Түркістан облысы әкімдігімен бірлесе отырып, және басқа да мемлекеттік органдармен, Атамекен кәсіпкерлік палатасы және Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының қатысуымен бірлесе шаралар өткізуге жоспарланған. Бүгінгі пресс-конференцияның негізгі мақсаты ол орын алып отырған проблемалық сұрақтар және оны шешуге бағытталған ұсыныстар жайлы болды.